Шыңғырлаулық Ислам Серік республикалық «Менде жұлдыз боламын» сайысының жеңімпазы атанды. 13 жасар өрен жуырда Түркия елінің сахнасында өнер көрсетіп, ел намысын қорғайтын болады. Эпостық жырларды мүдірместен жатқайтатын жеткіншек ат бәйгесінде де алдына жан салмайтын шебер шабандоздардың қатарында. Ислам сондай-ақ облыстық Мағжан Абай қазақ эпос байқауларының, аудандық Абай Қадыр Әбіш оқуларының жеңімпазы. Жастайынан қазақ әдебиетін оқып, өлең жырды жаттауға құмар жеткіншек, әсіресе батырлар жырын нақышына келтіре оқығанды ұнатады. Ал Исламның сүйікті шығармаларының бірі Бауыржан Шерімеденұлының қалаға хат өлеңі. Бақыт қалған ауылда саман үйде, қалды ол сол әуелгі бала күйде. Бақытыңды іздесең ауылға кел, бақыт әлі ауылда бар әрине. Иә, бақыт қалаға бармай қалған. Ауылда бақытқа алмай қалған, ал сен оны қаладан іздедің ғой қараш, өмір деген қандай жалған. Салмағы сағыныштың тым ауырма, сағынсаң, келсеңші енді кел ауылға, бір жола келмесең де тым құрса, келсеңші тынығуға демалуға. Шыңғырлаулық жас жұлдыз спортқа да жақын жеткіншек. Ислам еркін күреспен қатар ат спортымен де тұрақты түрде айналысады. Аудандық Бөгенбай Батыр кіші командасының мүшесі. Ат бәйгелерінде талай тұлпарды тақымын жаздырмай шаңғап тұрып, жүлде алып жүрген шебер шабандоз. Ислам менің сыныбымдағы өнерлі, талантты, өзіне тән қоңыр дауысы бар шәкірттерінің бірі. Исламның болашағынан зор үміт күтемін. Осындай ислам сыныбында шәкіртімнің бар болғанына мақтана. 13 жасында аудандық, облыстық және республикалық деңгейдегі түрлі додаларда топ жарып, қатарластарына үлгі болып жүрген исламның болашақта әлі талай биік белестерді бағындырарына сенім мол. Динар Жұмабекқызы, Евгений Потапова, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.